24-ші қазан кітапханашылар күніне орай бүгін облыс орталығында Семей қаласының орталықтандырылған кітапхана жүйесінің коммуналдық мемлекеттік мекемесінің ұйымдастыруымен мерекелік іс-шара өткізілді. Мереке қонақтарының қатарында қаламыздың шығармашылық зиялы қауым өкілдері мен кітапхана ісінің ардагерлері қатысты. Сондай-ақ Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов келіп арнайы сөз сөйледі. Құрметті мәжіліске қатысушылар, енді Kitap деген біздің ол рухани байлығымыз. Осы кітапты Семей халқы ең дәріптеп тұтатын халқ деп білеміз. Абайдан бастап Шәкеріміз, Мұхтар Әуезіміз осы өңірде келгеннен кейін осы кітаптарды біз дәріптеп оқып, осыны олар ұрпаққа сақтап қалу керекпіз. Кезінде енді өзіміз балалық шағымызда осындай кітапқа шықпаушы едік қазіргі кезде көптеген балалар мына әлеуметтік желіге жүгініп осы кітапханаларға келуге азайып кетті. Оны бәріміз білеміз. Бірақ та міне өсіп міне қаншама рухани құндылығымызды сақтап қалған мына біздің кітапханашыларымызға үлкен рахметімді айтқым келеді. 2022 жылғы 18 қазандағы Қазақстан Республикасының үкіметінің нөмірі 833 қаулысымен 24 қазан кітапханашылар күні мерекесі болып бекітілді. Мерекенің басты мақсаты кітапханашы мамандығының имиджін көтеру және оның кәсіби аренада ынталандыру болып табылады. Бұл тек кәсіби кітапханашылардың ғана емес, ең алдымен кітаптарды жақсы көретін кітапханашының мәдени және қоғамдық өміріндегі орасан зор рөлін түсінетін адамдардың мерекесі болып табылады. Атаулы мереке биыл елімізде екінші рет атап өтілуде. Орталықтандырылған кітапхана жүйесінің қызметкерлері ұзақ жылдар бойы өз оқырмандарын құшақ жая қарсы алып, рухани, мәдени, әдеби мұраларымызбен сусындауға жол ашып, жағдай жасауда. Іс-шара барысында жас өнерпаздардың орындауындағы әсем әндер мен мың бұралған билер көрермендерге шат көңіл сыйлап, қуанышқа бөледі. Енді былтырғы жылдан бері 24 қазан кітапханашылар күнін атап өтіп жатырмыз. Бұл енді түрік мереке ғана емес, осы мерекенің осы мамандықты маңыздылығын көрсететін, айқындайтын, мойындайтын күндікте айтуға болатын шығар. Жалпы кітапхана оқырман үшін тәрбие мектебі, киелі орда деп жатамыз. Сондықтан бүгінгі мереке тек кітапханашылар күні емес, бұл бүкіл оқырмандардың мерекесі деп атап өтуге болады. Ендеше осы барлығымызды осы мерекеменен шын жүректен құттықтаймыз. Кітап пен кітапханашылардың қоғам үшін маңызын айшықтап беретін бұл мереке адам жанының рухани азығы саналатын кітаптың күтімімен айналысатын мамандық иелерінің мәртебесін көтереді. Кітапханашылар білім, ғылым, өнер мен мәдениеттің дамуына өлшеусіз үлес қосып, өркениетті елге айналуымыздың негізін қалауда. Темірлан Рысбек, Ерзат Қасымбаев, Фарлан Исаков, ТВК, Алтарнасы.